Dinni memleketten ajıratıp karau bul dürüst emes bolup tabılat. Memlekettik rämizder her bir azamat üçin el taŋba, ən uran, tuu degen sekildi memlekettik rämizder müsülman üçin de kasiyetti, kasterli bolup tabılat. Otanı süyü imandan degen ugım bar. Mine osı ugımdı Mäşhur Jusupte tereŋ aytıp tüsündürüp jatadı. Şariatımızda Kur'an'da және хадисті терең түсіндіре келе біздің ғалымдар исламдағы 5 маңызды ұғымдар бар деп айтады. Яғни дін осы 5 ұғымның аясында шоғырланады деп айтады. Соның бірі отанды қорғау деп келтіреді. Есім ханның ескі жолы, Қасым ханның қасқа жолы, Тәуке ханның жеті жарғысы деген секілді шариғатқа негізделген үлкен тарихымызда мемлекеттің тұтастығын сақтаған ұлы заңдар болған. Ата заң да сол заңдардың жалғасы іспеттес. Әлемде қаншама мемлекеттер бар. Мұсылман 21 араб мемлекеті бар. Оның әрқайсының өзінің ата заңы бар. Өйткені заң жергілікті менталитетті ескере отырып, халықтың тарихи сабақтастығын ескере отырып негізге алынатындығын ұмытпауымыз қажет біз. Біздің ғалымдардың айтатын сөзі бар. Егер мемлекет халыққа 5 уақыт намазын оқуға тыйым салмаса, айттарын айттауға, яғни діннің негізгі жалпы халыққа ортақ қасиетті ұғымдарын қолдап, соған барлық жағдай жасалса, сол мемлекетке бағыну міндет деп келтіріледі.